Россия телеканалда Карачай Черкес Кырал телевидениянын Карачай бөлүмү кесине эрттеңи берүүн башлайды. Эрттен ашкы болсун республика. Биздин эрттеңи студиябызны конагы ол милletibizни атын тыш кыралдарда да мактау була айттырган белгилүү чемпион кызыбыз Батчелана Башырны кызы Белла коноктады. Хош кел, Белла, сени көргөбүз. Эрттеңи студиябызда бек коончулубуз. Эмне үчүн десең, сен биздин милletibizни атын көп кере, көп жылланы мактау була айттырасың. Таулы жұртыбызны атын харне түрлі санағатта да мақтау бұл айттырған жашылары, әмді қызлары көп түлі. Бүгін біз сізге хапарын айтырға ізілеген сыйлы Карачай қыз Батчеланы Белла да аллай үлгіге тыншылы адамланы береді. Ол спортну армрестлингтен устасыды. Аны жетішімлері көп түлі. Эресейні біріншілігі үчін бардырылған әрешуледе алтын медальға ие болған. Европаны алчылығы үчін бардырылған чемпионатта 2 алтын медальға ие болған. Англияда дүнияны чемпионатын хорлап, алтын медалін хорлаған. Дағыда Турцияда, Токиода, Румынияда, аны кебек башқа қыралада бардырылған әрешуледе грамотала медальяны иесіді Белла. Тири болумлу жигит Карачай кыз көп чемпионатлада бизни республиканы Карачайынында атын көп кере мик пьедесталдан айттырып турганды. Гитчеликтен ол спортка жүрөгү бле берилип келеди. Бүгүнлүктө ол Черкесск шаарынын МВДсында ишлейди. Полицияны майоруду. Спортта атын мактау бла айттырганыча кырал кулугунда ол бет жарыклы нактаулуу толтурады. Эң биринчи сорообуз: кайда күрөшүп башлаган эң спорт бла? Спорт па школ заманымнан бери Карачай шахарда күрөшүп башлаган эм. Багатырланы Абу Хасандын колунда. Ол бул спортну биздин республикага келтирген биринчи адам болганды. Андан сонра ол спортну койгон заманынан бери өздөлөнү умарны колунда күрөшөмү спорт па. Кайда башлаган эм? Карачайск шахарда башлаган эм күрөшүп. Была бексейрди не үчүн десең, кыз саби. Спортла күрөшкен бизде былай көбүсү жашла күрөшөт эле. Үйүңдө калай караган эле кыз спортну сайлаганына? Мени анам Чомаланы Фатима Абдулну кызы, ол мени тренериме түбөп, тренериме түбөгөн күн тренерим сурат: «Кызыңы мене спортка бергезлемеймсе?» деп кеси сорганда мама мени ары элтет спортзалга. Анда детско-юношеский спортивный школа барды Карачайск шаарында. Ары барып 2002 жыл күрөшүп башлаганма. Биринчи күн ары барганымдан сонра коймаганма, коймайын күрөшүп турганма. Энди Белла, ишиксиз да ар бир адамны, ар бир усталыкта да биринчи күнү, башлаган күнү эсиндеди. Сени былай эң улуу хорламга жеткен күнүң эсиңдемиди? О, эсимдеди. 2005 жыл Екатеринбург деген шаарга барган эдик. Республикабыздын командасы була. Ол күн эсимде калганды. Нектесеңиз, мен кесиме весим 53 кило эт, а мен 2,25 барга керегем килога соревнованияларда. Сонра тренер Муршат: «Весиңи атмасаң, мен сени жукка да элтирге билемейме. Весиңи атсаң, о заманда энди хорларыгың белгилит» дейт да. И көп заманны кыйналып, атып весиме барганымда ол жыл Россияны да хорлап, бизни Россия кыралыбызны сборныйны составына кирип, экинчи Европага мерге Болгарияга, Японияга барган эдик ол жыл. Белла, биз билгенден сени эң улуу хорламларыңы бири ол Англияда бардырылган чемпионат, саулай дүнияны эрешүүлери. Ол хорламың эсиңдемиди? Ол хорламымды эсимдеди. Арда мабай кыйналып аткан эм весиме. Биягылай ол веске барган эдим. Анда күчүлөрдөн бири Өзбекстан кыралдан болгон эди, бир кыз ол да призовой место алган эди. Андан сонра башка кыралдан кызны неме унутканмын. Андан бери мен бул эки медальны алып келгенмин, андан бери сол колумба.
а бири да оң колум ба. Бэла, энди белгилисича, Карачай шахар ол спортчуланы уясыды дерге болдукту. Не үчүн десең, анда кайсы бир спортта барды? Эркин тутуш, миллет тутуш, дзюдо, армспорт. Сен бу спортну айырып, нек сайладың, аланы сайламай? Ну, кол тутушну нек сайладыгыз десегиз. Мен анам тренериме танып турет, мен спортпа күрешкинчин да багатырлана бухасанды. Бу спортну бизне Карачай Черкес Республикабызга келтирген адамны. Анеге ол мен арелткенде? Мен школ заманнан сабийликтен кесимче малай сабийлени кол тутушпа хорлап турганым амалтын. Ол себептен элткен эди мени Карачай шахарда спорт залга, мени тренерим багатырлана Бухасан ишлеген залга. Биринчи барган күнүн, биринчи атламларын ол спорт школага сиңди эми? Эсимде эди. Эсимде эди. Ары бир кызла жүрүй эле менден сура да. Бирин хорлай алмаган эми, ал эрттеден бери жүрүй эди. 6 ай жүрүй эт. Бир кызчык, бир кызчыкны хорлаган эми, эки колум була да. Андан сура тренерим мени ал айтат. Сен да мен да турникте ишле да көр дейт да, турникте да ишлеп көргөн эми, мен да ол излегенче көп заманны да ишлелген болмаз эдим. Но хар адам биринчи кереден иги болуп калмайт да, күрөшүп турмасаң ол затыла ба. Күрөшүп турсаң кесек заман өтсө ол заманда хар адамда да кеси излегенче болады. Биз билгенден спорт була улуу жетишимге жетер үчүн саби спортчу көп күрөшүп турга керекте. Сен аңлап, мабыллай бир граматага, мабыллай бир медальга, былай бир сауга ие болур үчүн не зат керекте? Эң биринчи спортко күрөшкөн адамга. Адам кеси мурат этсе, мен былай болгу излейме, былай этерге излейме деп. Ол бир күнү да коймагалай, кесине заманын да кызганмагалай спорт залга жүрүп турга керекти. Спорт залда күрөшүп азы ба, ама 3 саат күрөшөм мен. Ыйыкта 3 кере 3 саат. Псаатта бүгүнкүн бизни Черкесск шаарыбызда спортивно оздоровительный центр бар, Трица парк деп. Анда күрөшөм мен кесим. Кимге күрөшөсүн? Анда да сабийлендирүү этемиси? О, анда да тренер болуп иштейме, сабийлен үрөтөмү. Мени бүгүнкү күн менге жүргөн сабийле командамда 30 адамга жетишеди. 30 сабий жүрүйдү менге бүгүнкү күн. Байла, биз саатчыкта көргөн мабу алтын медальны. Сен була эрттегиле болсала да, муну жаңы алып келгенсе, жаңы хорламың мабуду сени. Буну сенде не зат айталыкса, кайда бардырылган эди ол чемпионат? Бизни кыралыбызны общероссийский соревнованияларга барган эди, көчөшүүлөргө Владикавказ деген шаарга. Владикавказ деген шаарда арда весиме атып барганма, 50 кило да тутушканма, анда хорлап келгенме, эки колумба да хорлаганма Владикавказда. Бул бек оң колумба туткан заманда финалда судьяны ауыштырып финалда бир судьядан бир судьяга, но кыйналып хорлаган эми оң колуну. Байла, биз билгенден сен саатчыкта спортла күрөшкөндөн башка сени кырал ишиң барды. Ол полицияда МВДны Черкесск шаарыны МВЗсында иштейсе, бүгүнлүктө сен полицияда майоруса, спорттан алай жоопкулдукка калай көчтүң? Спорттан мен кичээ заманымдан бери алай муратым бар эди. Адамла законну бузмасча. Законну жоркун сакларга. Законну жоркун сакларга. Ол себептен менге айткаларында барама десең, биз сени былай алай күчтүү кызны, алай спортивный неме азырланып турган алай күчтүү кызны салайак дегенлеринде мен огой демейин. Бардым 2012 жылдан бери ишлейме полицияда. Кайсы бөлүмдө иштейсиң анда было? Мен отделенияда ишлейме по делам несовершеннолетних отдел МВД России по городу Черкесску.
Была сен блай. Сабиле блешлей менде да. Жаш төлү блешлейсе, жаш төлүнү ичинде блай калай сейир затлага түбейс. Сабиле ма блай кылык этип айтырым болду. Үйдө сабиге айрыу айтып турсала, керегиче сабини үрөтүп, кесин калай жүрүтүргө керек болгонун, калай тутарга керек болгонун үйлөрүндө айтып үрөттүрүлүп турса, ол саби хата териктүлдү этсе да хатаны да аз этерикти. Үйінде не көретейіс әлі, атасы банасы, ол алай барлықты ұжы. Но біз, біздің іші біз сәбилені түз жолға сүйелге, сәбиге айру айтырға, айру айтқанға сыйынмаса, сәбиге аңлатырға, тест жол батласа, законны бұсса, аны чүнгенге не болықты, барында айтып, үретіп тұрабыз сәбилені, сәбиле түз әлелі бізден сұра. Вот, аңға қуанама. Сіз алаба түбеші үлеметес? Біз алаба түбеші, біз сөз чүнгема учетта сөйелген сәбилені ай сайын айда бір кере үйлеріне барып, қарап, нетелі қалайды үйлерінде, неге жарайла сәбилі, жүрімілі қуған жерлеріне, үйлерінде таларынан аларына тыңлаймылла, кечешікке чығамылла, ол да законта, закон Карачаево-Черкесской республики 11.11 о том, что 18 жыл болмаған сәбиле атасы анасы болмаса біргелеріне кече 10 сағаттан сонра ішікте босала аталарына аналарына протокол жазылады, протокол об административном правонарушении. Алла протоколла бізде МКДНде рассматриваться етеділі, комиссия по делам несовершеннолетних мэрия рассматривать етедаланы. Комиссияда көп тамада олтурады. Комиссияда барып протоколны рассматривать еткен, ол уялалла барды мен аңлағанға көре жүнчуді, ол бек айыпты. Аны біліп, аны айтып, үретіп тұрабы сәбилеге барына да. Но екішім да сәбиле бұл ішлейме да. Мен кесімі қолымнан келгені бір сәбиден да аямағама бүгінге дәрі аярық түлмей. Была, энди ишексиз да экишиң да жуаплыды. Не үчүн десең, сабиле биле ишлеген ол кыйын була бирге жуаплыдады. Калайды ол сабиле биле ишлеген сеңе, жаш төлү биле артык да бек? Сабиле биле ишлеген тынчты деп мен айталык түлме. Сабиле биле ишлеген кыйынды. Но сабиле биле ишлеген, сен аңлайса тамла күнде, сен аны түз жолга салсаң, түз жолга сүйесең, аны жашау түзеліп кетерікті. Ол түз жолға сүйеліп, жашауда да екінші бұрылып, қатала етерік түлді. Аңа қуанама мен. Ишімі сүйеме, ишімі жаратама. Ишіні сүймесең, жаратмасаң, сәбиле бұла ішлеп тұралық түлсі. Сүйерге керекті, жаратырға керекті сәбиле бұл ішлер үшін. Бұла, әнді бұлай, әсіңе түшірсең, бірінші атламлет кеніңе спортқа. Бұлай, соқыранғаның болғанмады, нек сайлаған әмен спортын деп, о қадар жылын ішіне? Соқыранғаным болмағанды. Нек десең, ма іште де жыл сайын немеле беріп тұрабыз да, біз экзамелі беріп, экзамелі дейік. Қар сотрудникні қараған етелі, проверять етелі да, қалай қазір подготовкасы спортивный. Құран үшін да некте сегіз соқыранмаймы спортивный подготовкам болып. Ма бұйылда мен лучший в профессии деп бізіне республикабызда, Карачай-Черкес республикабызда алай өчешуілі бұғаллада. Ол өчешуіліде мен кесімче ішлегелен ішінде бірінші орын алғанмы. Сен айтқанға көре, сені ма бұл спортта жетішімлерің, ма бұл ішіңді, МВД-да ішіңе болушады, алайым да? Болушады, нектесең, мен де, менге де болушалла, тамадала кеслері, оғай демейле күрешкеніме, мадарларына көре болушалла, игі жаны бұла қарайла спортпа күрешкеніме. Бұла, мұндан ары қалайды мұратың, ішің үсі біля спорт жаны бұла? Бұндан ары спортыны қоймазға, спортыны қоймайын, ішімді де ішіліп тұрға, бұсатта Аллай мұратларым бар, бұндан ары кіші де білмейді, Аллақтан сонра не болуын. Спорт па күрешіп тұрға, спортыны қоймазға Аллай мұратларым бар, нектесең сәбиле ба спорт залды ішіліп тұрамада кесім. Ол кесім алаба ішілеген заманымда, кесімді күрешеме спорт бұла.
Бэла Мунданары бізге қарағаллыға. Қалай алғыш сөзің барды милетіне. Артықта бексен бұлай жаш төлі біле ішлегенің себепли жаш төлі түз жолда барырча. Ата-анаға тыңларча, аңа сыйынырча, улы жетішімлеге жетерча. Қалай алғыш сөзің барды бүгін бізге қарағаллыға. Сіз бек түз айттығыз. Атаны, ананы жерге қаратмасча, жаш төлі өскен төлі, атасын, анасын мұдақ етмесча, айтқанын етмейін, тыңламайын. Бізіне жаш төлі бізде, аллай көп сабибы олча, бізіне қарача милеті бізін атын айттырған, қарача черкес шахары бізін атын айттырған, аллай сабиле көп босулла бізде. Алла көп болу үшін, алла бәшіліп тұруға керекті дай күрешіп. Біз кесібізіні қол бұздан келгеніне терікпіз. Но атадана да кесілерді сабилеге қарап тұруча, ерінмейін. Эрикмейн сабилеріне, айтқаларын еттіріп тұрчы. Бэла, әнді шексіз де сен ма бұ медальдаға граматалыға көре көп тұшқыралыға да барғанса. Бұлай, есіңде әмбе қайсы чемпионат, қайсы әреші қалғанды? Есімде ба, Англия қыралда, Манчестер деген шахарда өчешулеге барғаным бүгінші есімде де. Некте сегіз анда да екі қолымба да бірінші болып келгенме, сол қолымба да, оң қолымба да алтын медалы алып келгенме. Ол себептен анда бүгін чесімді әрі барған күн өчешулерім. Анда мен бек жаратқан едім. Қыралыны кесін да, жашаған жері бізні да, өчешулері біз болған жеріні да, түкелерін да, нелерін да құру егіз атылы айталық ма ол қыралыны үсінен, ол шахарыны үсінен. Бэла, әмі жашауыңда сенге мабылла жетішімліге жетерге не зат болушқанға санайса? Кімге разылғыңын білдіргезілейсе, бүгін мабылай қарап экрандан? Мен анама, Чомаланы, Фатима Ғабдулыны қызына разылғымы білдіргезілейме. Некте сегіз хаманда ол мені айтып тұрғанды, үретіп тұрғанды, спортыны қойма, жүріп тұр. Ол сенге тамланға керек болықты, тамланға жарарықты. Қоймасаң қайыры болықты деп айтып тұрғанды мені, менге болшып, менге әріу үйгі сөзілі айтып тұрғанды. Аңа разылығымы білдірге әзілейме. Тренерлеріңдей? Тренерлеріме де менге үретіп тұрғалар үшін қоймайын, әрікмейін, бағатырланы. Абуқасаңа мені бірінші тренеріме, екінші ол спорттан кеткеннен сонра башқа тренерге жүріп башылағанма, өзделілені Умарға, Мұссаның жашына да разылығымы білдірге әзілейме, мені өчешуіле келтіп, мені үретіп, мені болшып тұрғаны амалтын. Бэла, әнді сабиле біле күрешесе, МВД-ді да ішіне бет жарықлы бардырғаса, біз көргенге көре, грамматаларыңа көре. Бұлай бұш заманың болса, заманыңы қалай ашырға сүйесі? Не біле күрешесі? Түзін айтайым мені бұш заманым аз болады. Нектесең мен ішімде де кечке де ерешілейме де. Нинар Мированың рабочий дейінді де бізде, Орғалада іште. Ол себептен бұш заманымы да спорт залда ашырама сабиле бұла. Сабилеге айтып үретіп тұрама сабиле тренировкаға келгенігізден сонра да тренировкаға келгеледен күлледен башқа бассейнге жүрігіз, кесігіз, жүзерге үренігіз, ол затла да керек болалла. Оқуан жерігізде мақталып тұрығыз, біріншіле болығыз, құру спортпа күрешкенден башқа да, қар жерде де, қар атылған жерігізде, барған жерігізде де біріншіле болға күрешіп тұрғыз деп айтып, үретіп тұрама сабилеге. Сабиле де кесілері оқудан башқа бұр заман болса, спортзалға жүріп күрешіп тұрадыла. Сау бол, Бэла. Бүгінгі біздің студия бізін келіп, қонағы болып, сейір ұшақ әткеніңе. Мұндан арада сенге қайсы бір ішіңде де ұлы жетішімле ізлейбіз.
Бағалы қараушылар сіздің өнітті да бір келе сізге салырға үзлейбіз. Бүйінгі бізнес студиябызны әрттенге қонағы, ол спортыны арм спорттан мақтаулы ұстасы, милеті бізні атын тұш қыралады да мақтаулы айттырған деменгілі жігіттірі қызыбыз Батчаланы Белла еді. Ишексіз да мабыллай бір медальға, мабыллай бір граматаға ие болған қыз түрі де жігітті болғанына ишек те жоқты. Көп болмай Грозный шахарда Шымал Кавказны арасында бардырылған ерішеуледі. Бізіне, милеті бізіне атын мақтау Блатыш Қыралыға да дзюдо тұтыштан айттырған белгілі чемпион жашыбыз Боташланы Арафат әнтті да бір кере күчілі болғанын көргізіп қайтқанды. Ол 100 килограммдан артық ауырлықта кесі тенгілені ішінде күчілі болғанда, жигит болғанда көргізгенді. Боташланы Арафат ең бірінші жаңы жүгітей әлде Чомаланы Юрин қолында тұтышып башлағанды. Бүгін күлінде ол Олимпик атлы спорт школаға жүрейді. Байчораланы Пилал, Босталланы Аслан аны қолында ала көп затқа үренеділі. Мұндан арыда жетішімле көргізген Боташланы Арафатқа спортны дүниясында ұлы жетішімле тежейбіз. Мабыллай Куанш Хапарбла бағалы қараушыла әрттенге эфирі бізіні бошайбыз. Сау қалғыз, әсен түбешейк.